Сәлем команда, YouTube сабақтарын жалғастырамыз. Бүгінгі сабақ каналға сипаттама мен тегиларды қою. Так, сіздерге үй тапсырмасы берілген болатын, өзіңіздің YouTube каналыңызға арнап жазылған негізгі сұрақтар, ключевые слова дейміз, негізгі сұрақтардың тізімімен каналыңыздың сипаттамасын жазу үшін мәтін құрастыру керек еді. Қазір сіздің YouTube каналыңыздың өңдеуін толықтырамыз. Былайша айтқанда, настройкасын не қыламыз, жасаймыз. Толығырақ айтқанда, осы орнатуларды, настройкаларды енгіземіз, қайда енгіземіз? Кез келген настройкалар, мына творческая студия YouTube деген жерде жасалынады. Қазір сіздермен тегиларды қайда жазу керек екенін көрсетейін. Енді творческая студия YouTube-ға кіреміз. Осы жерде сол жақта бағана бар. Мындай қазір ашылсын. Мына сол жақтағы бағанаға осы жердегі настройка деген жерге кіреміз. Настройки. Осының ішінде общий дегенге тиіспейміз. Мына жерде канал дегенге барамыз. Основная информация. Мына жерде название канала деп тұр. Өзіңіздің каналыңыздың атын алдағы уақытта өзгертсеңіз болады. Мына аккаунт Google деп ашасыз, жөндейсіз. Мына жерде өзіңіздің мемлекетіңізді таңдайсыз. Мысалы, Қазақстан, Россияның қыздар болса, Россия деп таңдайды. Міне енді бізге керегі мына ключевые слова, негізгі сұрақтар. Біз бұл жерге өзіміз алдын ала дайындап қойған ключевой сөздерімізді қоямыз қазір. Қазір көрсетейін. Мына менде алдын ала дайындап қойған рабочий дайындап қойдым. Бұл жерде сөздер үтір арқылы, пробел қою арқылы жасалады. Мен осыны қазір көшіріп аламын. Сөйтемді өзім жаңағы ключевые слова деген жерге осыларды қоямын. Міне қараңыздар, бұл жерде сетевой бизнес бұл жерде үтір арқылы қойғанмен, осы жерге қойған кезде сіздерде мында X болып тұрады. Енді бұл жерде сіздер, осы жерде өте азақ, сіздер тағы да қоссаңыздар болады. Кез келген өзіңіздің неңізді жазсаңыз да болады. Жеке кәсіпкер деген қате жазылыпты, қазақша шрифт оқымай тұр. Мен қазір былайша жазып көрем. Жеке кәсіпкер. Міне, көшіріп алған кезде кейде қате болуы мүмкін, қазақша шрифтқа байланысты. Мына жерде де қосымша табыс қате болып тұр, осы жерде дұрыстап жазсақ болады. Пробел міндет түрде болу керек. Қосымша табыс. Міне. Осылай жөндейсіздер, мына жерден қателер кетіп тұр, мен олардың бәрін алып тастаймын. Бұл жерде міндет түрде табыс көзі деген сөз бар. Мына жерден тағы да қосып қойын, табыс көзі. Өздеріңіз толықтырасыздар. Болды, енді не істейміз? Сохранить дейміз. Все, настройки сохранены. Қайтадан шығып кетті, қайтадан бара саламыз. Каналы, енді расширенный канал деген жерге кіреміз да, мына жерде аудиторияға былай жазамыз, мына ортасындағы таңдаймыз. Нет, мой канал не для детей, и на нем нет детского контента дегенді таңдаймыз да. Мына жерде автоматически создание субтитр бұл жерге тиіспейміз. Число подписчик деген мына жерде показать деп тұр ғой. Сіздерде егерде 300-ден төмен болса, онда көрсетудің қажет жоқ. 500 болса, онда көрсетіңіздер. Мына жерде енді қазір біз жаңадан ашылған аккаунт болғандықтан біз бұл жерде нені көрсетпейміз. Птичка қоямыз. Кеттік. Сохранить. Енді осылай шығып кетеді, қайтадан настройкаға барып отырасыздар. Загрузка видео.
Осы жерде название видео, яғни сіз қандай тақырыпта видео жүктедіңіз, өзіңіз туралы ма, жоқ компания туралы ма, өнім туралы ма, ол жерге өзінің атауын жазасыздар. Мына жерге описание деген жерге жаңа описаниясын толықтырамыз. Қазір мен сізге көрсем, мысалға біз өзіміздің каналға барлық, о канале деген жерге баратын болсақ, бізде бұл жерде еш нәрсе жоқ, көрдіңіздер ма? Мына жаңа біз жасаған страна деп таңдадық, осы шығып тұр. Болды, басқа еш нәрсе жоқ. Сол үшін біз қайтадан творческая студияға барамыз. Так, бардық, енді осы жерге қайтадан настройка, загрузка видео. Осы жерге описанияға сіздер білесіздер ма, нені қоясыздар? Сіздер осы видеоны көрген адам сіздермен бірге байланысқа шығу үшін ссылкаларды қоясыздар. Мысалға Инстаграмға, болмаса жаңа WhatsApp желісі, қандай желі бар, соны қойсаңыз болады. Оны да мен алдын ала дайындап қойған болатынмын. Так. Қазір. Так, мына дайын ссылкаларды көшіреміз. Копировать. Осы жерге қоямыз. Мына вставить, көрдіңіздер ма? Бұл жерде сіздермен байланысқа шығатын мына сілтемелер тұр. Телеграмның воронкасына түседі. Мен міндетті түрде мына жерде не қоям? Хэштегтер қоям. Онлайн кәсіпкер. Одан кейін қосымша табыс. Сетевой бизнес. Көрдіңіздер ма, мұна WhatsApp-тың сілтемесі бар осы жерде. Осыған кіреді. Болды. Енді қараңыздар. Сіздердің егерде видеоларыңыз, жүктеген видеоларыңыз әлі елге көрсетуге дайын болмаса, онда сіздер доступ по ссылке дейсіз. Егерде видеоңыз болды, елге көрсетуге болады деген кезде ғана открытый доступты қоясыздар. Болды. Болды, сохранить. Мына жерге тегиларын жазасыздар ғой, теги жазуға болады. Так, енді ары қарай кеттік. Енді өз парақшамызға, өз каналымызға барамыз. Қараңыздар, мен бағана бір көрсетіп кеттім, мұны. Мынау өзіміздің главный канал болса, мынау біздің о канале деген болса, мен бағана айттым, мына жерде түк жоқ деп. Енді осы жерге описание жазу керек. Настроить вид канала. Настроить вид канала. Так. Осы жерге кірген соң описание канала деген басамыз. Мұны көрдіңіздер ме, түгі жоқ. Біз алдын ала дайындап қойған тексті, мәтінді қоямыз. Так, копировать. Мен бұның бәрі өзімнің жеке парақшамдағы описаниялар, Так, вставить. Сондықтан мен қойып жатырмын. Негізі бөтен біреудің қоюға болмайды. Міне. Көшірдік. Енді не істейміз? Готово дейміз. Болды. Енді каналымыздың барлық настройкаларын жасап болдық. Енді сіздерге тапсырма видео түсірумен айналысып салып тұрыңыздар осы неге каналдарыңызға.